Барлығыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, бұл мен, Абзал. Достар, қалайсыздар? Иә, бүгінгі видеода біздер дейтін Майнкрафтта YouTube House соғатын боламыз. Видеоны ұнаса, лайк, канал подписаться басыңыздар. Ал біз кеттік. Видео ұнаса, лайк бас, канал подписаться басыңыздар. Ал біз кеттік. Так, енді бізге Майнкрафт сағынғандар болса, лайк басыңыздар. Так, бізге енді, короче, мына жақта, короче, бізде, короче, ой, блядь, ауылды жөндеп салсақ, YouTube House-тың жолы. Бізде YouTube House-та мен, Асанәлі и Қуаныш, сондай адам, не, ютуберлар болатын шығар. Или тағы да ютуберлар болып жатса, оларды да қосатын боламын осы YouTube House-қа. Міне, мына жаққа YouTube House соғатын боламыз. Егер де, так, бұл, все, жалғастыра берейік видеоларымды. Так, бізге осындай пшеницаларды қойып тастау керек. Негізі YouTube House деген дәу болу керек негізі, бар ғой, достар, қараңдар. Так, мына жақтан қойып, бүйтіп қоямыз, содан кейін көреміз. Так, содан кейін бізде больница соғылатын шығар. Достар, ана плоскийда соққан нелерім әлі тұр. Майнкрафт не көп түсірмей кеттім, достар, бір айдай болып қалды или одан көп. Негізі 3 апта, 4 апта болып қалды мен Майнкрафт түсірмегелі. Майнкрафт сағынып кеткендер бар ғой деймін, или мен сағындым, достар, Майнкрафтты. Көп видеолар шығып кетті Майнкрафт туралы, Дейлингзеттен көріп көріп ойланып кеттім мен де Майнкрафт түсірейін деп. Просмотрлары 1 миллион, 2 миллион, сондай сондай көп просмотрлар жинап жатыр екен. Содан мен де түсірейін деп тұрмын. Так, біз енді болайын деп қалдық. Содан кейін мына суды алып тастайтын шығармыз. Егер өйтіп хаустың қасында бас су емес, бассейн тұру керек. И жительдердің үйлерін дұрыстап беретін боламыз, өйткені жительдердің жолдары не жабық, сондай сондай. Так, мыналардың бүткілін жабып тастайтын боламыз. Содан кейін көреміз. Ютуб хауста ақ пен қызыл қылатын боламыз, дейлиндіктер сияқты, айшуақ, сондайларды кім таниды, сондайларды. Так, енді бізге, короче, мына жақта қырып тастау керек мына жолдарын, немене. Так, все, тұра берсін. Мынаны бүйтіп қоямыз. Все, енді бізге YouTube хаусты алу үшін, так, все, жететін сияқты, достар. Енді бізге ақ пен не алу керек? Ақ и қызыл и сұр. Аха, несі ақ, иә, достар, оның YouTube хаустың несі ақ. Иә, білмеймін, білемін, сұр, табалдырығы сұр. Так, все, YouTube хаус дайын болуда. Так, аха, жаман емес, достар. Негізі YouTube хаус деген күшті, әркімнің өз бөлмесі болатын шығар. Так, бүткіл істей берейік әзірше. Жительдерге мүмкін, может, үйлер соғатын шығармыз. Жолдары, егер жительдердің жолдары жаман, мен көрдім бағана ғана кіріп. Так, енді мыналарды тез тез, прям тез тез істеп тастау керек. Содан кейін көреміз не жасайды екенімізді. Может, или болмаса мэр сайлаймыз, көреміз ғой, или жительдерге прикол ұстаймыз, пранк ұстаймыз, көреміз, достар. Бұл бірінші бөлім бізде. Так, мыналардың бүткілін істеп тастаймыз, содан кейін көретін боламыз, достар. Так, мына жақта бүткілін істеп тастау керек. Содан кейін и тез тез істеп тастау керек еді негізі, бар ғой. Ютуб хаус деген бұндай болмайды еді. Дейлиндер алады да, андай команда ма, маманда ма жаза салады, болды, все, бір неден шығады ғой. А біздікі ондай емес, компьютерларға арналған емес, біздікі компьютер емес. Егер 400 000, 300 000 болып жатса егер, компьютер сатып алатын шығармын. Такс, мынаны бүткілін қойып қоямыз, мынаны бүйтеміз, мынаны бүйтеміз да бүйтеміз. Машина ұқсап кетті анау. Е, че за, ойбай, не болып кетті? Короче, 5 минутта, осы 4:50-де осыны соқтық. Кеш барат, батып бара жатыр енді, достар. Бізге осы YouTube хаус не, короче, мына жақта Короче, қазір не соғамыз. Так, енді 1, 2, 3, 4, 5. Еба, мен айтпақшыдай бірдеңе ұмытып кеттім ғой. Осылай істейтін еді, достар. Егер YouTube House-ты көрмесеңіздер. Осылай істейді да, той, ұмытып қалғаным қарашы. Осылай, осылай, осылай істейді да, и былай кететін еді. Давай істеп көреміз, достар, давай істеп көрейік. Давай. Так. YouTube House жаман емес шығып жатыр деген ойдамын негізі. Мынаны бүткіл енді осыларды соға саламыз, содан кейін көтереміз үстін, содан кейін азан қылып алайық. Так, азан қылдырып алайық қазір. Ой, ё-моё. День, а, міне. Всё. Мыналарды көтеріп алайық. И всё. И енді мыналарды соғатын боламыз. Онша терезе болмайды ма, не? Терезені, білмеймін, қай жаққа соғады екенбіз. Той, может, мына жаққа соға саламыз. Так, негізі бар ғой, артына да керек еді. Бізде еба, бірақ не жетпейді ғой блок. Блок жететін шығар. Төртеу ма, достар? Төртеу жетеді, короче, соғамыз қайтадан. 6 минуттық видео бола ма, 10 ба, 20 ма, бәрі. Сонда соғамыз, етіп қаламыз, әдемілеп тұрып. Дым кетпейді, бірақ понимас өйтіп қол соғуға. Әшейін блоктарың кетеді. Так. Яғни бүткілін жөндеп тастайтын боламыз. И бассейн соғамыз, короче. Өйтіп қалысқа түрлі-түрлі нәрселерді соғатын боламыз. Так, ха-ха. И так, жоқ бітті. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Төртеу керек қой, тек бесеу бізге. Өйткені несін жабуға. Так, всё, бүткіл істеп тастайық. И всё, болды. Енді YouTube House деген не это шығып жатқан жоқ қой деймін, достар. Қате істеп жатырмын ба мен? Так, енді бізге, ё-моё, осылай екі, үшеу, төртеу. Иә, төртеу арды қоятын боламыз. Біреу қала берсін, достар. Мә, мен қуады екенмін ғой. Мыналарды қой, ой. Мыналарды қоюды ұмытып кетіппін ғой. Так, мыналарды қойып тастайық. Мен жительдер. Негізі жительдерде бүткіл ойды жақсы деген ойдамын. Достар, бізде мэрдің үйі бай дейді барды. Егер мэрға тролль етеміз или мэрдің құпиялары бар шығар, көреміз, достар. Так, енді бізге мына жақта терезе қылдырып алайық, достар. 1, 2, 3 и мынандай терезе қылдырып алайық өзімізге. Енді осындай YouTube House-қа бүткіл сияды деген ойдамын мен. Дәу ғой YouTube House. Так. Всё. Былай болатын секілді. Ой. Так, былай болады. Енді всё. Енді бүткілін істеп тастаймыз. Болды, всё. Терезесі дайын YouTube House-тың. Енді келесі терезесін жасау керек. Так, төртеу. Аха, негізі шынымен де төртеу, достар, қараңдар. Или үшеу қапты ғой. Біреу жасай саламыз онда. Төртеу. Өлей, блин, блин, мен білмей қалдым. Бүйтіп қыра саламыз. Всё, мыналарды бүйте саламыз, болды. Бүткіл YouTube House-та бүткіл жақсы болу керек негізі. Қисық-мисық сисық қылып соққан не дұрыс емес ол. 4 қылдым ба мен? Аха, 4 болды. Енді стекло қоятын боламыз қазір. Так, енді артына стекло керек емес деген ойдамын. Неге стекло керек екен, мен білмеймін даже. Стекло керек емес шығар, или кішкене болсын, вид болу үшін, достар, қойып қоятын боламыз стекло. Или үш терезе болсын, үш терезе бола берсін. Ютуб хаусқа бір адамдар келіп жатса, айтамын ғой, Асан әлі келетін шығар, может. Жоқ, негізі, достар, Ютуб хаус нормально шығып жатыр, маған ұнап жатыр Ютуб хаус өзіме. Сіздерге қалай, достар? Енді бізге қиын болады негізі. Так, все болатын секілді. Төртеу болса болды. Так, біреу. Так, мыналарды бүйтіп тастаймыз. Так, ага. Үшеу, төртеу. Все. А, үшеу енді болды. Төртеу енді болады екен. Аха. Так, мыналарды онда істей саламыз. Мыналарды істей салайық. Тұра берсін. Тұра берсін енді, мынау тұра берсін. Тұра берсін, не кетеді бәрібір. Мына жерін қыра салайықшы әшейін. Так, все болды. Тұра берсін. Енді бізге, енді так, қазір мыналардың бүткілін жасап шығайық. Блин, достар, айтпайсыздар ма? Ту, достар, мен не істеп қаппын ғой? Ютуб хаузды қызылмен істеп қойыппын. Ой, блин, мен есімде жоқ даже. Ай, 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 ай. Бірақ қызыл цветте әдемі болып тұр маған да. Тұра берсінші. Төбесін онда ақпен жаба саламыз. Ай, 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 ай. Так, үшеуден кейін қоямыз терезені. Аха, үшеу, қанша, алтау, аха. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Так. И мыналарды да жағын не істейміз? Все болды. Мыналарды да істей саламыз. Болды, болды, болады негізі. Все, болды. Енді алдына терезе керек. Алдын істейміз, достар. Алдын істейміз, е. Ой, блин. Алды, честно говорить, қиын. Достар. Мэрдің үйіне дейін жетіп тұрады. Ну, жарайды, ютуб хаус үшін істейміз. Так. Негізі бар, мына жақтан ғана істей беруге болады екен ғой. Міне. Так. Үшеу, и төртеу. Болды, все. Енді мыналарды болды. Бүйте саламыз. Сен, ой, ё-моё, тұра берсін. Бүйте саламыз. И мына жақта бүткілін қыру керек па, мен сонда екеу қырайық, достар. Давай. Так, все. И, ой, ё-моё. Все. Так, төртеу, аха, төртеу. Мыналарды қырамыз. Так, все. И енді бізге бүткілін соғып тастау керек. Так. Так, түн батып баратыр. Бай қоймай. Так, енді бізге мыналарды бүйтіп істеп шығу керек. Что-то жетіп жатырмын, бүткіл жетіп жатқан сияқты. Так. Твою мать, блядь, что за хуй? Блин, неге жетпей қалып жатыр? Мына жақта төртеу қылсам, мына жақта төртеу болады, қырсам, мына жаққа болса. Не болып кетті? YouTube хаус, хаус болмай кетті ғой. Созу керек па не сонда? Даяқ қараңдар, жастар, даяқ кішкентай, даяқ ұзын. Созу, созамыз достар біз. Мынаны қараңдар, мынаны қараңдар, мына. Кішкене созу керек екен ғой, бәсе. Бәсе, бәсе, бәсе. Так, бүткіл, мынаны бүткілін қыра саламыз. Қазір жасап аламыз бәрібір. Так, все. Енді бізге істеу керек. Так, енді төртеу жасауым керек. Соны не істеу керек отыр, өте честно. Так, мыналарын бүткілін істеп алайық. Те, те, те. Ту, ту, ту. Так, тепеден келіп тұр ма? Ой, тепеден келіп тұр. Тепеден дегенде тең. Ой. Ой, ой, не деп кеттім мен. Мыналардың бүткілін алып тастаймыз. Так, все, енді болды деген ойдамын, достар. YouTube хаус, хаус болмай кетті әйтпесе. Төртеу, все. Ей, ёптіні, ептіні. Болмайды ғой олай. Төртеу ғой, төртеу дұрыс қой енді. Беру керек па, не істеу керек? Чё за не болып кетті? Төртеу, а, болып тұр. Нихера. Бұл все болатын секілді. Все, все, енді қараңдар. Мына жақта төртеу, мына жақта үшеу. Не болып кетті? YouTube хаус деген. А? Бүткіл бірдей болу керек еді. Жақсы бола берсінші, достар. Қызылмен істей береміз. Мына жақта да қызыл. Соның алдына не қою керек? И мына жаққа, не? Короче, мынандай есік қоямыз, содан кейін мына жаққа терезелерді қоямыз, төрт-төрт терезелер. Все. Үшеу қалғандағы. Үшеу. Төртеу, а, так, мына жақта төртеу. Так, все. Так, еще бұл істеу керек. YouTube хаус немесе жаман емес. Қанша баға беріп кеттіңіздер? Қанша баға? Негізі маған он, он, он деген. Өзім жасап жатқаным. Мен бірақ қателесіп кеттім, достар. Енді YouTube хаусты бірге көтерейік, достар. Мынау ұят негізі. Это просто кішкентай ақ. Көтеріп тастайық. Екіге көтеріп тастайық, достар. Әйтпесе ұят болатын шығар. Так, все. Бүткілін істеп тастадық. Аха. Так, аха, неплохо. Идем. Қазақ ютуберларының кімді танисыздар, достар? Мен бүткілін танимын деп айта алмаймын. Бүткілін танимын дегенде, көбісін танимын. Қанша ютубер танимын деп. Майнкрафт түсіретін бізде қазір Усатик деген ютубер тоже Майнкрафт түсіреді. Бұрын Дейлин мен Айшуақ еді, Майнкрафт көп түсіреді. Соларды қарайтын едік қой бұрын. Қазір дейтін олар жоқ. Короче, летсплей, джекпот, мекпот, сондайлар түсіріп кетті, Free Fire. Бірақ негізі жаман емес оларда да. Free Fire түсіріп жатыр. Негізі YouTube House не, көрдіңіздер ма? Екіге көбейтіп едік, қараңыздар. Әп әдемі болып қалды YouTube House, көрдіңіздер ма? Мә, маған көзім тоймай жатыр мен. Мынаны қараңыздар, ебой, еба, зор ғой. Так, енді ақпен жабайық қосына. Әйтпесе шошып кетер, мыналардың немене бәле деп. Так, енді біз ақпен жауып тастайық бүткілін. Содан кейін бөлмелерді екінші неге қоямыз да? Негізі 30 минуттан аса ма, аспай ма, білмеймін видеоны. Кеттік, кеттік деп қой. Бүткілін істеп тастайық. Все. И енді бізге мыналарды не істеу керек? Так, аха. И мыналардың бүткілін қойып тастайық. Негізі YouTube House жаман емес. Еще жительдердің қастарында. Больница шығатын шығармыз ақтын. Так, мыналардың бүткілін істеп тастайық. Каналға жазыл сен, досым. Құрытпай. Каналға жазылыңдар. Не біреу мені прикол ұстап жүр ма? Біресе 79 жазылушы болады, біресе 80 болады, біресе 79, біресе 78. Не, кім прикол ұстап жүр? Жазылып, жазылмай, жазылып, жазылмай. Мен байқап жүрмін оны. 79 жазылсадан 80, 70, 80, 70, 80. Солай бола береді, достар. Кім ой тіркеліп, тіркелмей, тіркеліп, тіркелмей жүр. Кім, достар, комментарий жазыңдар. Оны кім? Біресе 80 жазылушы деп қуанып жатыр едім, қазір 79-ға түсіп кетті ғой. О, болмай, қолым деген жестко ауырып кетті. Так, мынаны бүткілін істеп алайық. Так, бүткілін істеп алайық. Содан кейін, мүмкін, достар, бүгін жительдерге, может, бункер салып беретін шығармын или қоршау жасап қоятын боламын, достар. Егер мен бұрын болмағандай YouTube House-та кімдер ана торговый болмады, аты кім еді, кім кімдермен жаушы големдармен зомбилар келсе, достар, или мен големдер жасап қоятын боламын осы ауылға, или не істеп кетем, қоршап кетемін осы ауылды. Өйткені зомбилар, андай мынандайлар келсе, криперлар, андай мынандайлар келіп, криперлар негізі не нелермен дос, не аты, дос емес, дос емес негізі, қай дос емес, жаудар. Ой, ё-моё, менің қолым ауырып кетті бүткілін істеймін деп. Кнопканы басып, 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 бес, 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 бес. Так, мынаны бүткілін істеп тастайтын боламыз. И YouTube House-қа баға бересіздер. Так, достар, мен біттім. Ес, 20 минутта осы үйді, ой, осы YouTube House-ты салдым. Енді, достар, кішкене әдемілік болсын деп үйден кішкене тазартып қояйық та, ұят болар. Ой, ё-моё, қызылмен кірмейтін жар. Мыналардың бүткілін істеп тастайтын боламыз. И көреміз. Так, негізі бар ғой, достар, қарап тұрсам бар ғой, қараңдар. YouTube House, қараңыздар, YouTube House қой. Қараңдар, мә, мынаны қара, кіресің, шығасың, болды. Негізі мен былай ойлап тұрмын. Қараңыздар. Жерді аласыңдар. Гүл, мына гүлді алайық. Содан кейін қараңдар. И мынаны аламыз. Это менің тактикам, тактика. Тактика, изи, изи, достар, изи. Так, біреу, біреу, екеу, екеу, и үшеу, үшеу. Ойбай, біреу, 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 біреуден істей беру керек еді. Так, все, бола береді осындай кузница. Ой, не аты, пшеницаға тисе де бола берсін. Так. И болды, все. Мына қойылмайды, оны біле еді, тұра берсінші, ештеңе пайдасы бар. И болды, все. И мынау, ой, ё-моё, мынау болды, все, мә, мә. Так, мынау и мә, мынаны қара. Ай, блин, біреуін істегеннен кейін біреу болмайды екен, ә, достар? Все, мыналарды бүткіл жауып шығамыз и сосын көреміз, достар. Негізі гүл бақ отырғызған негізі жақсы, Ютуб хаусқа сән беріп тұрады. Алдын жаптым ба мен? Алдын жаппаппын ғой мынаны. Иә, все, мыналардың алдын жаптым. Енді бізге не қалды Ютуб хаусқа? Негізі екінші этаж соғамыз, достар, біз үстін жаппаймыз әлі. Енді, достар, менде идея: Ютуб хаус, Ютуб хаусты комнаталарға бөлу керек. Бүгінгі видеода бөлеміз ба, бөлмейміз ба? Мен, честно говорить, видео көп болып кетті деген ойдамын. Осылай, достар, қараңыздар, Ютуб хаусты сәндеген жоқпыз әлі, келесі видеода сәндейтін боламыз. Егер, достар, осы видеоға 10 просмотр жинасаңыздар, келесі бөлім түсіремін. Ал, достар, сіздермен бірге мен, бұл мен, Абзал. Достар, сау болыңыздар.